асқар тауым еңселісің, қадір мен қасиеттің өлшемісің. Алатаудай басыңды аласартпай, адам болып келемін мен сен үшін. Әке, сен асқар тауым еңселісің, қадір мен қасиеттің өлшемісің. Алатаудай басыңды аласартпай, адам болып келемін мен сен үшін. Алатаудай басыңды аласартпай, адам болып келемін мен сен үшін.